Шығыстағы көршімізде смарт жүйелерін жүйе қолдануда, жаңа технологияларды дамытуға көшкен олар осы аптада бірнеше халықаралық конференциямен көрме өткізіп, озық елдердің тәжірибесімен танысты, өз өнімдерін көпшілік назарына да ұсынды. Толығырақ келесі топтамада. Еліміздің жалпы суммасы 16 миллиард доллар болатын 57 ірі жобасы Қытаймен ынтымақтастыққа мүдделі деді Бейжіңде елдің инвестициялық тартымдылығын таныстырған индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев. Қазақстанның 17 аймағынан 100-ден астам кәсіпорын қытайлық кәсіпкерлерге тау-кен өнеркәсібі, инфрақұрылым және логистика саласындағы жобаларын ұсынды. Қытай астанасындағы шара екі ел басшылары арасындағы келісімдердің заңды жалғасы. Қытай тарапынан тұсаукесерге 150 мемлекеттік және жеке компаниялардың өкілдері қатысты. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 34%-ға өсіп, 24 миллиард доллардан асты. Бұл соңғы 30 жылдағы жаңа рекорд. Сегодняшнее мероприятие. Бүгінгі шара біздің елдеріміздің басшылары Сиянь қаласында қол жеткізген уағдаластықтарды жүзеге асыру ретінде өтуде. Содан кейін үлкен инвестициялық форум өтті. Онда біздің барлық негізгі инвестициялық мүмкіндіктеріміз көрсетілді. Осында барлығы 200 делегат келді. Қазақстан Республикасы 20 өңірдің 9-ын таныстырып, 100-ден астам компаниясын таныстырды. Ендігі басты міндет барлық инвестициялық мүмкіндіктерімізді сала бойынша көрсету, яғни бұл тау-кен металлургия кешені, машина жасау, мұнай-газ, агрохимия, құрылыс индустриясы, көлік саласы, суды пайдалану. Қазақстан Қытайдың инвестициялық ынтымақтастығында әрқашан маңызды ел болды. Қытайлық компаниялар өте белсенді, әсіресе шағын және орта бизнес. Олар қазақстандық делегациямен байланыс орнатуға үміттенеді. Қазақстан министрі тұсаукесерде бүкіл индустриялық жүйені жақсы таныстырды. Сонымен қатар қазіргі уақытта қытайлық кәсіпорындарды қызықтыратын ресурстар мен инфрақұрылым туралы айтты. Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық Үндістаннан біздің елге өтті. Осыған орай Бейжіңде аталған ұйымның хатшылығы брифинг өткізді. Еліміздің Шанхай ынтымақтастық ұйымы хатшылығындағы тұрақты өкілі Нұрлан Аққошқаров журналистерге республиканың төрағалық ету кезеңіндегі басымдықтары туралы айтып берді. Атап айтқанда, Қазақстан өңірлік қауіпсіздік, сауда-экономикалық байланыс, энергетика, цифрлық даму, экология, мәдени-гуманитарлық байланыстар салаларын қамтитын Шанхай ынтымақтастық ұйымын дамытудың жаңа стратегиясын қабылдауды ұсынып отыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымының ауқымды жоспары бар. Қазақстандық тарап ұсынған қызметтің басым бағыттары ұйымның жалпы даму мақсаттарымен толық сәйкес келеді. Шанхай ынтымақтастық ұйым хатшылығы Қазақстанның күш жігеріне барынша қолдау көрсету үшін барлық міндеттемелерін орындайды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының дамуы эстафета тәрізді. Енді Үндістан Қазақстанға таяқшаны береді. Ол үмітті ақтап, ұйым аясында үлкен нәтижелерге қол жеткізетініне сенімдімін. Си Цзиньпин Нью-Делиде болған Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылар кеңесінің 23-ші отырысында сөз сөйледі. Қытай басшысы айтқан негізгі тезистер мынадай. Шанхай ынтымақтастық ұйымы жылдам өзгеріп жатқан әлемдегі тұрақтылық пен дамудың тірегі. Осы мәртебені сақтау үшін Си Цзиньпиннің айтуынша, ұйым мүшелері ынтымақты өзара сенім мен үйлестіруді күшейтіп, бәсекелестіктің орнына ынтымақтастыққа ұмтылуы аймақтың ортақ және ұзақ мерзімді мүдделеріне негізделген сыртқы саясатты құруы керек. Қытай басқа елдермен жаһандық қауіпсіздік бастамасын жүзеге асыруға, қайшылықтарды диалог арқылы шешуге, жәрдемдесуге және аймақтағы қауіпсіздікті нығайту үшін мәселелерді саяси жолмен реттеуге көмектесуге дайын. Си Цзиньпин терроризммен, есірткі бизнесмен, киберқылмыспен және трансұлттық ұйымдасқан қылмыспен күресуге құқық қорғау органдары мен барлау органдары арасындағы ынтымақтастықты жақсартуға, цифрлық деректер қауіпсіздігі, биоқауіпсіздік және ғарыштық қауіпсіздік саласы арасындағы ынтымақтастықты кеңейтуге шақырды. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы елдерінің экономикасы туралы айта отырып, ол оны практикалық ынтымақтастық негізінде қалпына келтіру қарқынын арттыруға шақырды. Оның айтуынша, Қытай барлық серіктестерімен өзінің жаһандық даму бастамасын жүзеге асыруға, протекционизмге, біржақты санкцияларға, жасанды кедергілер орнатуға, байланыстар мен жеткізу тізбегін үзу әрекеттеріне қарсы тұруға дайын. Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясындағы ұлттық валютадағы есеп айырысу үлесін арттыруға және Шанхай ынтымақтастық ұйымының
даму банкын құру бойынша жұмысты жалғастыруға шақырды. Ұйымға мүше елдерді жақындастыру үшін Қытай басшысы білім, ғылым және технология, мәдениет, денсаулық сақтау, спорт және бақ саласындағы алмасуларды жандандырып, ынтымақтастықты кеңейткісі келеді. Оның айтуынша, алдағы 3 жылда Қытай тарапы Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында Қытай тілін оқыту саласында 1000 адамға квота және Қытай тілі көпірі жазғы лагеріне қатысуға 3000 адамға квота береді. Қытай тарапының шақыруымен ғылыми алмасу аясында 100 жас ғалым Қытайға келе алады. Сондай-ақ Қытай басшысы атап өткендей, Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер жаһандық басқару жүйелерін жетілдіріп, жалпы адамзаттық құндылықтарды ұлттар ұйымының халықаралық қатынастар жүйесіндегі жетекші рөлін қолдауы, күш көрсету саясатына қарсы тұруы, барлық елдер үшін тең мүмкіндіктерді іздеуі керек. 4 шілдеде Нью-Делиде өткен саммиттің қорытындысы бойынша Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер декларация қабылдап, онда әділетті халықаралық ынтымақтастық пен көппалярлы әлемдік тәртіпті қалыптастыруға жеттігін жариялады. Сондай-ақ саммитке қатысушылар цифрлық трансформация саласындағы ынтымақтастық және лаңкестік, сепаратизм және экстремизмге қарсы тұру туралы мәлімдемелер жариялады. Иранның Шанхай ынтымақтастық ұйымына толық қосылуын мақұлдады және Беларусь үшін де осындай процесті бастады. Хэбэй провинциясының Ланфан қаласынан Қытай-Қырғызстан, Өзбекстан жаңа темір жол автомобиль көлігі арнасы арқылы алғаш рет контейнерлер жөнелтілді. Маршруттың соңғы нүктелері Ташкент пен Әндіжан, ұзындығы 6000 км. Жүру уақыты 12 күн. Жаңа бағыт Бейжің, Тяньцзин, Хэбэй аймағының халықаралық логистикасын кеңейтуге және бір белдеу бір жол бастамасын жүзеге асыруға ықпал етпек. Через Кашгар, Иркиштан, Ош, Өзбекстан. Бұл Өзбекстанға тауар жеткізетін ең жылдам арна. Өзбекстаннан әрі Оңтүстік Азия, Түркменстан, Әзербайжан, Грузия, Түркия және Еуропа елдеріне тауарлар жөнелтіледі. Бұл арна Қытай мен Өзбекстан арасындағы екі жақты сауданың дамуына ықпал етеді. Сонымен бірге бұл арнаның ашылуы достық қарым-қатынасымыздың тағы бір кепілі болатынына сенімдіміз. Бұл мультимодальды көлік арнасы Қытай мен Орталық Азия елдері арасындағы сауданы дамытуға айтарлықтай көмек көрсете отырып, жүк тасымалда уақытын қысқартып, қауіпсіздігін арттырады. Еуропалық одақ аумағында қытайлық географиялық белгілерді қорғау Чендуда жасалатын бұршақ бұрыш пастасының экспортын ынталандырады. Онсыз дәмді тағам дайындау мүмкін емес. Тұздық атауындағы провансаль жайғана әдемі сөз, ал бұршақ бұрыш пастасы атауындағы фисиан Еуропалық одақ заңмен қорғалған ресми географиялық көрсеткіш. Цин әулеті кезінде айналадағы провинция азаматтары Сычуанға келгенде гуандундықтар әкелген бұршақ көгеріп кететін еді. Сондықтан олар оны жергілікті чили бұрышымен араластырған. Дубанцзян осылай құрылды. Қарапайым рецепт 300 жыл бойы қолданылып келеді. Чили бұрыштары бақша немесе көкөніс бұршақтарымен бірдей пропорцияда араласады. Содан кейін ашытылады. Жергілікті ылғалды климат оған аса ыңғайлы. Мұнда бұршақ бұрыш пастасын шығарумен 100-ден астам кәсіпорын айналысады. Біз 1999 жылдан бері 80-нен астам елге экспорттаймыз. Оның жылдық сатылымы 3 миллион долларға жуық. Қытай мен Еуропалық одақ 3 жыл бұрын еркін сауда келісімін дайындаған. Бұршақ бұрыш пастасын жасаушылар өздерінің географиялық көрсеткішін қорғау бүкіл әлемдегі Қытай тағамдарын ұнататындарға Сычуанның шынайы дәмін сезінуге көмектеседі деп үміттенеді. Бейжіңдегі Қытай ұлттық конгресс орталығында жаһандық цифрлық экономика конференциясы өтті. Қатысушылар цифрлық технологияларды қалай тиімдірек пайдалану керектігін зерттейді. Ашылу салтанатында 18 қала, соның ішінде Сан-Франциско, Лондон және Абу-Даби Бейжіңмен бірге жаһандық цифрлық экономикадағы қалалар серіктестігін бастады. Бұл бірлескен бастама дүние жүзіндегі қалалар арасындағы алмасу мен ынтымақтастықты және ашық өзара тиімді нарықтық ортамен алмасуды ынталандыруға бағытталған идея. Жаһандық цифрлық инклюзивті ынтымақтастықты қолдау, жаһандық цифрлық экономиканың инновациялық дамуының қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сонымен қатар конференцияның басты қонағы алғаш рет Сингапур болды. Ол конференцияның халықаралық ықпалын кеңейтеді. Бір жыл бұрын Қытай астанасының бұл ауданы соншалықты керемет көрінбейтін, барлығы смарт-сити жүйесі арқылы өзгертілді. Оның аясындағы жаңашылықтардың бірі жасанды интеллекті бар патрульдік көліктердің іске қосылуы. Олар жолдардағы және оның маңындағы проблемаларды хабарлай алады. Сигнал алған тиісті қызмет өкілі учаскеге барып, мәселелерді жылдам шешеді.
Бұл көлік күніне 4 рет патрульге шығады. 1,5-2 сағат бойы ол 730 мың шаршы метр жолдың жағдайын тексерет. Біз күн сайын проблемалар туралы 100-ге жуық хабарлама аламыз. Жасанды интеллект технологияларынсыз мұндай жұмысқа 10 адам әрең төтеп беререт. Осылайша біздің шығындарымыз әлдеқайда аз және тиімдірек. Бұл қоқыс жәшігіде ақылды. Ішкі жағына бекітілген гаджеттің көмегімен ол толтырылған кезде жақын маңдағы ғимаратта орналасқан басқару орталығына сигнал жіберіледі. Қазір осы жүйе бүкіл Қытайға таралып жатыр. Шанхайда жасанды интеллект бойынша дүниежүзілік конференция өз жұмысын бастады. Қатысушылар саны мен көрме кеңістігінің ауқымы бойынша биылғы конференция өткен жылдардағы барлық рекордтарды жаңартты. 10 минутта 5 шақырымды жүріп өтіп, салмағы 2,5 келіге дейінгі жүкті тұтынушыға жеткізе алатын жаңа буын дрондарының әлемдік премьерасы. Жасанды интеллекттің арқасында ұшқышсыз ұшақ тіпті қатты суық, қар және жаңбыр сияқты қолайсыз жағдайларға да қаланы оңай шарлай алады. Ол кедергілерді сезе алатын, өздігінен жүре алатын және оларды болдырмайтын және жерге тегіс және қауіпсіз қону үшін ең төтенше жағдайлар кезінде парашютын аша алатын жан-жақты сенсор жүйесін жүзеге асырады. Ұшқышы жеткізу қазірдің өзінде Шэньчжэнь, Шанхай және Қытайдың басқа қалаларында жұмыс істейді. Ұжымдық дрондар 170 мыңға жуық тапсырысты сәтті жеткізді. Әлемдегі алғашқы электр тракторы, оған жүргізуші қажет емес, ол өзін қуаттай алады және артық жүктеме туралы ескертеді. Трактор әуежайлар мен үлкен қоймалар үшін өте қолайлы, ол тәулік бойы және кез келген ауа райында жұмыс істей алады. Бұл логистикалық операциялардың тиімділігі мен қауіпсіздігін айтарлықтай арттырады. Бұл кішкентай, бірақ өте күшті. Ол 40 тонна жүкті көтереді. Мысалы, ересек пілдің салмағы шамамен 5 тонна. Сондықтан біздің трактор осындай 8 пілді тасымалдай алады. Конференция 4 бағытты қамтиды: негізгі технология, интеллектуалды терминалдар, цифрлық қолданбаларды кеңейту және озық технологиялар. Соның ішінде үлкен чиптер, робототехника, автономды жүргізу және басқа да салалар бар. Қытайдың оңтүстік батысындағы Чэнду мен Гонконг арнайы әкімшілік аймағын байланыстыратын жаңа жүрдек темір жол желісі іске қосылды. Қашықтық шамамен 1,5-1,700 шақырым. Жолға 10 сағат уақыт кетеді. Пойыз күн сайын 2 бағытта да жүреді. Жолаушылар жаңа бағытқа бірінші болып бару үшін билеттерді жаппай сатып алған. Мен осы алғашқы пойызға отырғанымды мақтан тұтамын. Бұл біздің Чэндуға бірінші рет келуіміз және бізге өте ұнады.